Bugün bizde jarık, jıldızlı konaklar. Dastan Orazbek ben Auka konaklar. Hoş geldiniz. Hoş geldin. Jigitler. Hayırlı taң, hürmetli Kazakstan. Oyan Kazakstan. Oyan. Jıldızlardan jıldız suhbat alat kazır, ya? Rahmet. Al Dastan Mırza. Eliksiriңizді алып келдіңіз ба? Мен эликсирмен тұрам. Эликсирмен жатам. Бірге. Мен айтам да, Дастан аға тура 10 жас үлкен менен. Иә, жақында ғана 40 жас мерейтойыңыз атап өттіңіз. Жаңа жасыңыз құтты болсын. Рахмет. Бірақ Дастан аға қарап, аға емес, інім деп айттым деген сияқты қасына қарап, мен өзім де кәсіп. Айтып көрсеңіз, етіп айтып көрмей, айтпа. Ал енді 17 қарашадан бастап сіздердің почти майшо киноңыз барлық Ақпаннан бастап, иә? Иә, 17-ші ақпан. Барлық кинотеатрда премьерасы өтті, құттықтаймыз. Рахмет. Осы орайда кино жайлы бір айтып кетсеңіз, үзінді жайлы, мачо болған қалай екен. Жалпы көп сұхбатта айтасыз, мен мачо емеспін. Бірақ кинода мачо ойнауға тура келді деген сияқты айттыңыз. Жоқ, енді мачо деген ұғым ол енді еркек өзін-өзі мен мачомын деп айта алмайды. Білмеймін, оны менің ойымша енді әйел адамзат айту керек сіз мачосыз деп, өйткені біздегі мачо менің өзім әйтеуір түйінім ол ер азамат міндетті түрде сыйлы азамат болу керек, құрметтейтін азамат болу керек, сөзіне берік азамат болу керек, өзін өзін ұқыптап ұстайтын азамат болу керек. Ол мачо мен үшін. Мен иә сондаймын. Иә, негізі Мексика испан тілінде емес пе, иә? Мачо деген сөз еркек, ер дегенді білдіретін нәрсе. Сөз. Енді біз мачо деген сайын бір еркектерді нағыз мықты бір сондай бір қыздарды қарататын деп ойлаймыз ғой. Ал негізі мачо деген жігіттер бір нәзік, сондай бір жыланқы келетін жігіттер бола ала ма? Мен мысалға деген сияқты қылып айтып жүрмін. Бүгінгі таң мачосы бізде міне Аука отыр ғой қарсында. Шляпа баста, көзілдірік көзде, сақалды өңіздікке ұқсайды. Аука белгілі аранжировшы, иә? Мықты-мықты әндердің аранжыршы дейік. Жалпы қазір белгілі әншілермен дуэт жазып жатсыз. Каверлер ұсынып жатсыз. Бұл қандай бір неде орындалып жатыр? Ол енді өнерде болғаннан кейін барлығын көру керек. Барлық әншілермен бірге айтып көрген дұрыс сияқты менімше. Дастан ағаны мысалы кішкентай кезімізден көріп өстік. Ол кісімен мен мысалы бірге ән айту менің арманым тұғын. Неге сол арманды орындамасқа деген сияқты. Ол бір жағынан енді стратегиялық түрде де бар. Мысалы менің өзімнің арманым бір жағы. Арман ба, стратегия ма? Стратегия да бар, арман да бар десең. Енді бәрімен бәрі қалжың. Жақын арада енді Алла қаласа біз қазір бір дүние жасап жатырмыз, каверден бөлек. Жақсы бір әуен, жақсы бір дүние жол тартады деген үміттеміз. Иә, Құдай қаласа. Енді кеше ғана сол әнді қандай деген ән студияда жаздық. Аятуға әзір ерте ма? Енді көңілден. Дастан ағаның энергиясын білесіздер барлықтарыңыз. Экспрессия деген сөздің деп қойып па? Ай, билемеу болмасын деген. Билемеу болмасын. Билемеу болмасын. Билемеу жоғынан деген. Билемеу жоқ, иә? Иә, билемеу жоқ. Билеу. Шатасып қалдым мен. Жақсы. Енді қазір мынау белгісіз жан деген әннің кавер нұсқасын жаздыңыздар, дұрыс қой? Иә. Бұл әнді білмейтін қазақ жоқ шығар. Мен бұны негізі сол әнді мен еске түсіріп өзім бүгін ойлап отырмын да, караоке деген үйде бір караоке деген нәрсе пайда болған еді бір кездер. Үйдегі кинотеатр деген. Сол кезде дискпен иә, салып қоясың, музыка ойнап бастайды. Сонда 100 әннің ішіндегі ең бірінші тұрған ән осы белгісіз жан еді. Мен ол кезде мектепте оқимын, есімде. Бақыртып қойып үйде секіріп сол өлеңді айтатыным ше. Сондықтан енді мен үшін бүйтіп қарап тұрсаңыздар, енді мен баламын ғой. Ағалар өзі сахнаның нағыз майталмандары, саңлақтары, орда деген нағыз революция жасаған топ біздің эстрададағы. Сонда мен өзімді елестетіп жаңағы дәл сол сияқты. Енді мен көп сөйлей бермей, сол әнді естісек каверін бір үзіндісін өте бақытты етер едіңіздер бізді және көрермендерімізді. Домбыраңды ал. Ал, Аука қазір ой қатырады. Қимадым қоштасқанда жанарымды, мұңшылдау сол бір сәтте қабағымды. Түбінен жүрегімнің тулап шығып, бір өксік жұлмалады тамағымды. Қарақат көздеріңе қарай бердім, қызығы сол ма дедім дүниенің.
күйдірер көлеңкеде өзегімді. Махаббат неге сонша ыстық еді? Жұлдызым жарқыраған аспанымдағы, сен жарқ етіп жоқ болдың ғой қасқағымда. Қасқағымда жарқыраған өзімді қалай табам? Жұлдызға жет алдым ба мен аңсаған белгісіз жан? Мен аңсаған белгісіз жан. Кірп келгенде мен сіздердің стильдеріңізге мән бердім. Өте керемет, өте ерекше. Енді стильдеріңізбен сіздер өздеріңіз жұмыс жасайсыздар ма, жоқ әлде стилистермен жұмыс жасайсыздар ма? Енді үйде бас стилисіміз бар. Бірге ұйықтайтын, бірге тұратын. Иә. Сегітіміз айтады. Оны еще звондап айтасыз, мынаны қалай болады, иә, осылай болады. Осы тегін рахат. Тегін рахат. Видео звонокпен звондайсың болды ғой? Иә. Тегін дүние жоқ қазір. Ал сіз? Мен де негізі солай өзім жасаймын басынан. Өзіңіз құрасыз. Иә. Сосын жаңағы Дастанға айтқандай, дәл айтып отырсыз негізі. А сіздің үйіңізде бір стилист жоқ па? Әлі дайын отырған тегін болатын? Бар, бар, тегін стилист бар ғой. А. Жаңағы оқып отыр керек, мойындау керек. Оқып отыр деп ше, стилист оқып отыр. Ал енді сіздермен ойын ойнасақ. Енді сіздерді білеміз, импровизацияға жақсы әншісіздер, аранжирсіздер. Қазір біз ойнайын депсің десең. Ойнайын депсің сен ағалармен. Бәрімізге белгілі мектеп кезде жаттаған тақпақтарды ұсынам. Сіздер соны нотаға, аккордқа салып, ән қылып орындап берсеңіздер. Болды. Айы отыр партада, екі қол қалтада деген сияқты. Соны ән қылып. Сен екі жолын айт, мен екі жолын сені айтып беремін. Мажор, минор. Мажор. Мажор, минор. Я көңілді ғой мажор деген. Екі жол, екі жол. Ай отыр партада. Екі қолы қалтада. Супер. Апай сабақ сұраса. Ұйықтап қатты масқара. Зор алма кеттін домала. Көші бойым алала. Кім алманы табады? Сол ойыннан шығады. Жазда дәл солай. Барып кетім қыдырым. Бір құшағын алдымнан. Шыға келді жүгіріп. Ақ мұндайлы ай мекен. Шекер мекер бал мекен. Кеттім оны сағынып. Қошақаным қайда екен? Ұзан құлақ сұр қоян, естіп қалып сібірді. Бойлы қырлы жерлермен ытқып-ытқып жүгіреді. Айуау тұршы, бетіңді жұмшы, айнаға қарашы, шашыңды тарашы. Кеш қасында мысық отыр. Аздап көзім қысып отыр. Тышқан қашан ұстаймын де. Тағаты жетпей тосып отыр. Айы отыр партада. Екі қолы қалтада. Ау!
Қазір мен елестеп кеттім, бірінші сыныптың баласы қазір мектепке барып алып, айуатырпа, сыныпташы мұғалімнің алдында. Музыка бәріне сауап берді. Дастамаға жаңағын ұсыл айтқан деп тұрып, айтып беретін өзі. Супер, мынау деген енді тамаша. Нағыз, шынымен де құлақ құрышын қандыратындай енді. Біз кейде теледидар неге осы шынайы концерттерге аспаптардың музыкасын тыңдауға біз кеңес береміз? Себебі қасында отырған кезде шынайы дауысты, жанды дауысты естіген кезде сезім мүлде басқа эмоция. Энергетикасы бөлек болады. Оның үстіне аю туралы осында әнді сіздер басқа қай жерден естисіз? Ана аю бір марқайып қалған шығар. Бір аудап тұр. Ол аю, аю ол. Қашан аю ол? Баяғыда біздің бала кезімізде аю ғой ол. Иә. Сақалын сипап отырған кезде. Енді Дастан мырза, сіз соңғы кезде TikTok-та өте қатты белсенді болып жүрсіз. Иә. Бірақ трендте жүрген билер түсірмейсіз, өзіңіздің биіңізбен трендте жүрсіз. Енді өзгелігіңді білдірту керексің міндетті түрде, себебі бірақ енді бәрібір көшірме дүние бар, өйткені енді қазір егер қарқынды өзің TikTok-ыңды дамытқың келсе, онда міндетті түрде белгілі бір контентті, иә, трендті қолданып жазсаң, ол әлдеқайда кеңінен тарайды. Сондықтан да бар ондай сәттер әлі. Иә, сіз де әлеуметтік желіде бір белсенділік танытасыз. Сіздер де сол бір әлеуметтік желіде жастарды тарту ма, бұл қандай мақсатта белсенді? Әлеуметтік желіде біз енді осы кезде осы заманауи әндер жазып жатқандықтан жастарды өзімізге қаратуымыз керек қой, бірдеңе қылып. Содан кейін енді солай әлеуметтік желіде белсенді болмасаң ешкім қарамайды қазір сен. Қазіргі сіздердің көрермендеріңіз көп. Өз көрермендеріңізді қалай сипаттар едіңіздер? Менің көрермендерім осындай болатын еді деген сияқты. Қазір жақсылап сөз айтсаңыз, контентіңіз тағы да мықтылығын айтып тұр ғой, аға. Оян Қазақстаннан кейін. Пиар жасап отырмыз ғой. Кесіп алып рилсқа салып жібереміз. Жалпы енді менің көрерменім нақты осындай деп айта алмаймын. Бірақ мен көрерменіме айтқым келетінім бар. Ән жазылған уақытта немесе бір оның мағынасына мән бергені дұрыс деп ойлаймын. Себебі екі саты дүние бар. Бір жалпақ тілмен айтылған әуендер, әндер бар да, өлеңдер. Ал бірі бір терең мағынасы бар әуендер, өлеңдер болады. Сондықтан да соны терең таңдаңыздар деген келеді. Себебі арзан дүниенің артынан қумай бір кішкене құнды нәрсеге бір ой бөлек деген келеді. Сондықтан да менің көрерменім сондай. Енді стилі де орындауы да бөлек сіздікі. Сіздің көрермендеріңіз де бір тыңдауы, бір ән тыңдауы бір бөлек шығар. Ой, айттың, вообще бөлек олар десе. Мен көрермендерім, мен тыңдармандарым. Мысалы мен сияқты болдым. Жай адамдар, қарапайым. Андай өзгеше деп айта алмаймын, енді барлығы бірдей, бүкіл Қазақстанның халқы барлығы бірдей. Оның ішінде әркімнің вкусы әр бөлек. Маған деген вкустары бар адамдар өте жақсы адамдар, өте керемет адамдар, өте шынайы адамдар, әнді тыңдай білетін вкусы өте жоғары деңгейдегі адамдар. Мен қосыламын. Иә, тамаша. Құрмет көрермен, жаңа қосылып жатқан көрермен болса, орта толсын, бұл Оян Қазақстан студиямызда әнші. Иә, сегіз қырлы бір сырлы Дастан Оразбеков ағамыз және Аука өзгеше өздерінің стилімен ерекшеленіп қазір отандық эстраданы әшін аударып жатқан, төңкеріп жатқан. Жарып жатқан. Қазіргі сленгпен айтқанда ғой. Енді тағы да бір ойын ойнамыз келеді. Әрине ол да музыкалық, сіздердің жанры, сіздердің өнерлеріңізге сай. Музыка орындалады, бірақ керісінше. Сіздер оның атауын, авторын айтсаңыздар. Әндетіп берсеңіздер тіпті керемет. Әннің атын айтсақ бола ма, әлде әуенін айтып берсек те болатын шығар да? Иә, сіздер түсінесіздер. Орындап берсеңіздер. Музыка керісінше жүреді, өлең орындалады. Сіздер өткенде бір ойнаған сияқты. Ал студияға қазір бізге қосады, ендеше бірінші. Қайтадан. Ал қойт. Қайтадан. 91 қайтадан. 91 қазір. Ал енді дұрыс. Саған қалай айқалам, айтпай қалай жай табам. Ал, келесі ойын. Екінші. Аха, тамаша, дұрыс. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Калифорния. Браво!
бүйтіп тұрып айтып беріп келетін досы болған кезде шошып қалған ба деп қорқамын енді ұйқыдан тұрып жатқан адам жоқ деп азан айтып болды. Жақсы, үшінші. Қандай? Кет, жоқ, дұрыс, иә? Кет лақты бол тыңламайды, неге бейдің үстіне би сұрайды, неге ол қыз? Кет лақты бол тыңламайды, неге бейдің үстіне би сұрайды, неге ол қыз? Бұл сөз толқын әзір алды, иә? Қара қарасын. Дауыс тыңдамайсыз. Бейдің бар арасында. Анандай айтып айтып келе жатыр арасында анандай анандай. Жақсы, анандай анандай әннің келесісі қандай енді? Орда тобы ғашықсың ба? Аха, орда тобы. Ал? Бұл әнді айтпақшы, аға деген. Мен ыстық көлде болдым Қырғызстанда. 2010 жылы ма еді, 11 жылы ма еді, қай жылы есімде жоқ. 12 жыл. 12 жыл ма? Иә, сол айтыр. Жазда біз ыстық көлде Қырғызстанда осы ән бар ғой, енді хит масқара ана жерде. Қайта-қайта ғой. Бұл әнді тыңдаған кезде кәдімгі деп анда. Иә, мен қуанып кетесің ғой. Тұрып кетіп жаңағы халық болып кетесің ғой, айтқанда. Ары қарай тағы бар ма бізде ән? Сіз табуыңыз керек қой, Алқа мырза. Николай Басков десең. Дауыс таныс. Дауыс таныс болып тұр сол. Басқа басқа сіз табуыңыз керек. Тағы рет қойса бола ма? Тағы бір рет дұрыс емес. Дұрыс емес нұсқасы тағы бір рет қойыңыздар. Қойыңызшы сіз таппай қалғаныңыз ғой. Мен қандай әнім екен? Ондай да болмас қой, ондай да болмас. Әппақ қар ма? Иә, ал тыңдап көрейік. Дұрысын тыңдайық. Және тағы бір ән бар иә бізде. Кәні? Керемет сұхбат, аға, Алқа, тағы да рахмет, алғысымызды айтамыз келгендеріңізге. Керемет атмосфера, сіздер энергетика, жаңа тағы айтамын, экспрессия сезіледі ерекше. Енді тағы да осы біз ғана емес, көрермендер де бір сіздерден таңғы мотивациялық бір сөздер естіп па, бір шабыттанса. Таңғы мотивациядан бөлек, мен қазір айтқым келетіні, осыдан бір жыл бұрын Оян Қазақстанның арнасына келіп, мен өзімнің ең алғаш әндерімді жаңа өндерді орындаған болатынбыз. Содан бері бір жыл өтті. Бір жылдың ішінде шынымен де Оян Қазақстанмен бір талай бір жаңалықтар бөліскен болатын. Бір талай өнер иелері өздерінің өнерлерін шынайы жанды дауыста орындап, өзінің көрерменіне жүрегіне жеткізген болатын. Сондықтан да сіздердің бар болғандарыңыз шынымен де бір керемет сәттердің бірі болды. Өкінішке орай қазір жауып отқандарымыз. Бірақ енді әлде де басқа бір жоспарлармен, басқа жобалармен тағы да бір қуантатын шығарсыздар деген ой бар. Құрметті көрермен, барлықтарыңызға таңдарыңыз нұрланып атсын, жұма барлығымызға қабыл болсын, шын жүректен барлық берекені тілеуге рұқсат етіңіздер. Бақытты болыңыздар, қайырлы таң, Оян Қазақстан! Ал, әдемі! Алқа! Барлық көріп отырған көрермендерге қайырлы таң болсын тағы да, шүкір деп ояныңыздар. Сіздерге барлық зор денсаулықты тілеймін. Аманшылықта жүздесейік.